Елімізде ішектің қабыну аурулары жиілеп барады. Оған қоса осы дертке шалдыққан балалар мен жас өспірімдер көп. Бұл жөнде Алматыда ішектің қабыну аурулары жөндегі республикалық күзгі мектеп аясында өткен конференцияда айтылды. Отандық және шетелдік мамандар бүгінгі таңда диагностикалық аурудың әрі емдеудің заманауи әдістері арқылы бұл ауруды асқындырмай емдеуге болатынын айтады. Ішектің қабыну аурулары аутоиммундық дертке жатады. Ұзақ стресс, әртүрлі вирустық инфекциялар мен батыс тағам түрлерін жиі пайдалану бұл аурулардың өсуіне әкеліп отыр дейді мамандар. Айта кетерлігі, бүгінде бұл патология 40 жасқа дейінгі адамдарда жиі анықтала бастапты. К сожалению, встречаются ранее или өкінішке қарай бұл диагноз кейде нәрестелерге де қойылады. Біздің мақсатымыз халық арасында дұрыс тамақтануды насихаттау және де басқа да жағымсыз факторлардың әсерін азайтуға көмектесу. Бұл қауіпті сырқаттан балалар мен олардың отбасы мүшелерін қорғауымыз қажет. Дәрігерлер дерттің шек жарасы және крон ауруы секілді екі түрі көп кездеседі дейді. Біріншісінде тоқ ішек зақымданса, крон ауруы кезінде ас қорыту жүйесінің кез келген бөлігі зақымдануы мүмкін. Бірден бір белгісі диарея. Бүгінгі таңда заманауи әдістердің арқасында бұл ауруларды тиімді емдеуге болады. В текущем году нашими специалистами. Биыл біздің дәрігерлер зерттеудің магнитті резонансты энтерография, интестиноскопия, ішектің ультрадыбыстық зерттеулері секілді тәсілдерін енгізді. Бұл науқастың ішек құрылысын толық зерттеп, дәрігерлерге нақты диагноз қойып, тиімді терапия тағайындауға көмектеседі. Қазір елімізде ішектің қабыну ауруларына шалдыққан пациенттердің бірыңғай тізімі жасалуда. Бұл елдегі жағдай туралы нақты мәлімет алып, дәрігерлерге науқастарды дер кезінде және тиімді емдеуге мүмкіндік береді. Ұлан Нарынбек, Наргиза Тәкежанова, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан.